баршаға сәлем. Бұл кино көрме Гакудегі 91-ға тікелей қатысы бар жалғыз бағдарлама. Біз бүгін «Зеркала» фильміне келдік. Бастайық. Банда зеркальщиков, предположительно трое. Пострадавший погнался за одним и... Тебе рассказывали, что он там натворил? Что? Да, это человек. Недавно вышел фильм «Джокер». И многие критики говорили, что «Джокер» послужит очень плохим примером для подрастающего поколения. Не боитесь ли, что ваши главные герои фильма «Зеркала» тоже будут не очень хорошими, не очень хорошим примером для подражания? Да, действительно, мы привлекли медийных лиц, кумиров молодежных, да, и они играют роли далеко не положительные. Но, тем не менее, в процессе развития событий в этом фильме каждый из ребят сделает свои выводы, закончится для некоторых из них, а может быть, для всех печально. Поэтому посыл данной картины, он более чем ясный, но для этого нужно посмотреть. Да что ты говоришь? Все мы знаем, откуда эта история берет корни. Не боитесь ли, что будут называть это спекуляцией на незаживших еще ранах со смерти Дениса Тена? Как раз-таки меньше всего оно отталкивается именно вот от тех событий, о которых вы говорите. Картина начинается как раз-таки вот с эпизода, где воры автомобильных зеркал снимают запчасть с машины и нарывается на ее автовладелец. Собственно говоря, никаких других больше аналогий, никаких других совпадений больше нет. Баян Алагузова, Кайрат Нуртас, Ace из 91. Это действительно хорошие актеры или же это носители фан-базы? В первую очередь это владельцы платформ, при помощи которых мы способны донести свою картину до самых-самых широких масс. Ну и кроме того, это люди, которые влияют на умы большого числа молодежи, поэтому они в первую очередь наш рупор. Оцените, пожалуйста, Эйса как актера. Азамат Ашмахан. Сразу скажу, что он хороший актер. Возможно, в первую очередь он певец, но тем не менее у него актерское образование. И я уверяю, что если бы у него актерских способностей не было, то его бы не было в картине. Это я и хотел услышать. А сложно ли из него делать такого хулиганистого мальчика? В смысле, понятное дело, что... То есть, ну, лицо у него сильно академичное, чтобы бандита играть. Ну, вообще-то, Азамат, он играл, по сути, самого себя. Он очень приятный, вежливый, такой мягкий, улыбчивый молодой человек. Собственно, таким он и предстает перед зрителем в кадре. Из роли Алпшухансех, Титкина, колледж Дюхорл, он актер Шиберлиган, я не его не были мы. Сондахтан, Линда, Ужирде, Мункунован, режиссер Лхажан, как-то акцент был Маншар, брат, Жахсе. Әншілікті таста, бізбен актер бол деген жоқ. Жоқ, маған әнші ондайды. Режиссердің қалауы солай өзі таңдап алды. Үлкен сұранысқа е қазіргі жастардың қалауы. Эйс, Эйс, Инстаграмда да Эйс. Сол. Кімге көбірек төледі? Сізге ма, оған ба? Енді мен әрқайсының қалтасына кіріп шыққан жоқ мен. Бірақ ол кісілердікі енді не ғой? Дәрежесі жаңа статусный артистар, біз сол облыстық театрда өстіп жүре береміз өзіміз. По данным портала Тикетон, в свою первую неделю многобедный многодетный заработал почти 20 миллионов тенге. А Тамирис Аканасатаева наконец-то перевалила за отметку в 500 000 000, с чем мы их и поздравляем. Кастинг қалай өтті, айтшы соны. Қандай кастинг? Фильмге кастинг болған жоқ. Фильмге шақырды, өзіңді сынап көр деп. Сосын барды, маған андай бір атырып берді. Сол киноның кульминациясы кезеңіндегі менің персонажыма больше келетін адамның. Сол ойнап шықтым, барынша тырысып. Содан кейін тағы бір рет пробаға шақырды, актерлармен ойнап көрдім. Сөйтіп утверждениеге кетті, болды, содан кейін съемка басталып кетті. Былайша бандитке ұқсамайсың да просто. Негізі қиын болды. Негізі менде андай персонажым, сол адамдар негізі былай ғой, бандит бірден болмайды ғой. Бір оқиғалармен болады, бір себептермен болады. Өмірдің қатыгездігінен таяқ жиі отырып, бір көздері өзгеріп кетеді.
сондай өзгерістерге шырамаған әлі, бірақ егерде одан да көп ондайды көре берсе шырап кету мүмкін персонаждың рөлін сомдадым ғой. Жақсы, жаман емес. Балконда өзің өлініп тұрдың ба, әлде дублерлер болды? Негізінде өзім... Спойлер. Бұл спойлер болды негізі. Оны тек неден көр, кинотардан көресіздер, ал кім істеді, оны не істеді, behind the scenes деген бар, немесе андай орысшалап айтқан кезінде, қазақшалап айтқан кезінде съемка барысындағы видеолар шығады, сол жерден көресіздер. Оны мен айтпай қойын, нақты. Бірақ каскадерлер жұмыс жасады. Осы бір айдың ішінде, сенде екі фильм шықты. Ипотека ма, не болып отыр? Ипотека. Жоқ, бізде театрда айлық аз десе. Қалжың айтам, енді білмеймін. Аз емес қой, әдемі екі фильм. Жылына екі фильм менің ойымша жақсы сияқты. Айына екі фильм? Айына. Еще күзде екі сериал бар, төртеу ойнап тұрған. Білмеймін, жақсы. Ең ауыр не болды сізге? Ең ауыр текст жаттау болды. Содан ба сізді басқа бір актриса дыбыстаған? Жоқ, одан емес. Бірақ енді менің естуім бойынша, менің даусым сондай енді сондай жұмсақтау болғаннан кейін, ол жерге енді естідіңіз ғой, 27 жастағы қыз, сондай үлкен қыз, сондай серьезный дауыс керек болды дейді. Содан кейін сондайға жүгініпті. Бақыт, ақшада десеңіз. Сараның түскен киносы күшті ма, сіздің киноңыз күшті? Екеуміздікі де күшті. Өйткені ол екеуін, ол мелодрама, сондай махаббат туралы фильм. Маған, шынымды айтсам, маған өте қатынады. Сондай мен жылап та алдым, және енді құрбым болғаннан кейін, мен білмеймін, сондай Сара болғаннан кейін бір ерекше отырып соған қарап, соған қуанышында шек жоқ болды, енді соған қарап отырып мүмкін білмеймін, қатты ұнағанша енді маған ұнады. Я люблю тебя, я не смотрел, потому что меня не пригласили на премьеру, пригласили бы, посмотрела бы. Өміріңізде бір нәрсе ұрлап көрдіңіз ба? Жоқ, кішкентай кезінде ұрлағам. Ой, кішкентай кезінде не ұрламайсың, бәрін ұрлайсың. Сонан әке шешеміз тәрбие береді, ұрат, соғат жаңда неме, скакалкамен, белбеумен әкем шешеміз тәрбие беретін, соның арқасында жаман не көрген жоқпыз, жақсы қазір. Мүмкін, енді кішкентай кезінде кім ұрламайды, бірақ өсе келе ол әдетті тыйдық, бірақ менен көп ұрлайды адамдар. Нені? Тик-так. Магазинім? Иә. Ужас қой. Ну, ужас енді, не знаю, ну, это детство все-таки енді... Тогда не знали, что такое, правильно. А потом, конечно, сейчас уже понимаем, что это плохо. Так нельзя! Карим Кадырбаев тапқан жоқпын. Бүгін басқа сарапшы болады бағдарламада. Оны адыма? Шынды айтсам, түсінбедім. Шын керек, елуде айтсам болады. Өзімнің әріптестерімді үлкен экранда көргеніме өте қуаныштымын. Сосын осы сіздердің бағдарламаларыңызға кіргенім өте қуаныштымын. Негізі қалыспай қараймын, өте керемет. Рахмет. Азамат Ашмақынның ойыны баға бер. Жалпы мен ойын туралы ештеңке айта алмаймын, шынымды айтсам. Өйткені қазір қатты айтып қойсам ренжиді деген бар. Сосын өзім... Ұнаған жоқ қой бұлайша? Жоқ, айтпаймын олай. Ұнады, ұнаған жоқ деп айта алмаймын. Жалпы айттың ғой, елуде елу. Тоқтай, сен кино көрдің ба? Осы кинон ма? Иә, залдан шықты. Ешнәрсе түсінген жоқпын, анан көрген жоқпын, жақсы, жаман. Негізі менде сұрақтарым бар бұл киноға. Жаңағы халықтың алдында шығып, өзім сұрағымды қойғым келген жоқ. Қазір сәт түсі режиссермен өзімнің ойымды айтамын. Мен жинаймын. Өзімнің сұрағымды қоямын, иә, сәт түсі. Былайша жаман емес. Рахмет. Что толку с тобой говорить? Негізінде фильм біреуге ұнайтын да шығар, біреуге ұнамайтын да шығар. Бірақ бір нашар жері бар. Ол Элизабет Берикона дыбыстаған жері прям өте нашар. Сонымен кино көрме аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар. Аривидерчи. Фестивальге неге келмедіңдер? Негізі әзілдеп, білмеймін нақтысы, бүкіл сұрақтарды біздің бос қайтсаңыздар болады, не үшін деген сұрақтар, үлкені. Қалай болды, солай болды.
білмейміз. Нақты.